Кеш жарық. Эфирде парасат майданы, ал студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдікөленұлы. Менің бүгінгі студиядағы қонақтарым жазушы Нұрлан Қабдай және әнші Ерлан Ысқали. Қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі хабарымыз Стинг деген адамға арналады. Жалпы мен айтарым, бүгінгі таңда Стинг деген кішігірім феномен деп. Кішігірім емес, әрине, әлемдік деңгейдегі феномен. Өйткені біз музыканы арзан музыка деп, сосын жаңа терең музыка деп сөйлейміз ғой енді. Мінекей осы Стинг, былай қарасаңыз, кәдімгі шоу-бизнестің жұлдыздарымен қатар жаңағы концерттерде жүреді, солармен бірге жүреді, тіпті жаңағы тойда бұлақтарға барады. Жақында ғана Гуцериев деген, биыл Гуцериев деген миллиардер ма, миллионер ма, Москвада соның тойына қатысып кетті, баласын үйлендіргенде Дженнифер Лопеспен және Энрике Иглесиаспен қатар. Екінші жағынан Стинг өзінің азаматтық позициясымен танымал, көп жағдайда, кейбір жағдайларда. Сосын Стингті терең музыка жазатын адамдарда, күрделі музыка жазатын адамдарда мойындайды. Джаз музыканттарда мойындайды, авангардистарда мойындайды. Сондай бір музыкалық мәдени феномен. Алдымен қысқаша осы Стинг туралы бейне материал тамашалайық та, әңгімемізді жалғастырайық содан кейін. Британдық музыкант, мультиинструменталист, әнші әрі композитор Стингтің шын есімі Гордон Мэтью Томас Самнер. Ол New Age, жаңа толқын, регги, джаз, рок, поп жанрларында ән салады. Стинг мектепте оқып жүргенде көп уақытын музыкалық клубтарда өткізетін. Ондағы мақсаты Джимми Хендрикстің өнерін тамашалау, шабыт алу. Кейінірек Стинг виртуоз гитаристың өзіне қатты ықпал еткенін айтқан. Гимназияны бітірген соң Стинг біраз уақыт бойы кондуктор, салық инспекторы, ағылшын тілі пәнінің мұғалімі болып қызмет еткен. Бірақ өзінің ән үшін жаралғанын түсініп, досының нұсқауы бойынша кастингтен өтіп жергілікті Ньюкасл Биг Бенд тобына қабылданады. 1977 жылы Стюарт Копленд, Энди Саммерс және Стинг үшеуі бірлесе отырып, The Police тобын құрады. 1984 жылы әлемдік турдан кейін Стинг бұл топта қолымнан келгенше біраз жетістікке жеттім деп топтан шығуды ұйғарады. Содан бері жеке әншілікпен айналысып келеді. Ең алғашқы альбомы The Dream of the Blue Turtles. Бұл альбомның танымал әні Russians болды. Әнші ядралық апаттардан қауіптеніп, әлемді үлкен нәубеттен аман алып қалу керек деп ойлады. Nothing Like the Sun деп аталатын тағы бір альбомында They Dance Alone әні аса үлкен танымалдылыққа ие болды. Бұл ән Чилидегі репрессия құрбандарына арналған еді. Ал 2001 жылы 11 қыркүйектегі қаралы оқиғаға орай All This Time альбомы жарық көрді. Осылайша Стинг әндері арқылы тыңдарманға ой салуды көздеді. Бірінші сұрақ саған, Ерлан. Маған бүгін кездескен біздің бір ұлттық өнердің қамқоршысы маған мынандай сөз айтты: космополитизм біздің өнерді құртады деді. Космополиттік өнер деді. Біз ұлттық шанадан айырылып барамыз деді. Дәстүрлі әншілер Стинг секілді музыканы жалпы тыңдай ма? Саған өзіңе қалай әсер етеді? Стингтің музыкалық феномені не деп ойлайсың сен? Шетелдік әншілерді тыңдай ма дегенде, кез келген өнерпаз өзін шыңдау үшін бір арнаға бағынып қалмау керек деп ойлаймын. Жан жақты болу керек. Мен өз басым Стингті да, Стингтен басқасын жаңағы Хьюстон бар, Майкл Джексон бар, Фредди Меркьюри бар, енді барлығын тыңдаймын. Бүгінгі таңдағы мықтылардың өзі, Лара Фабиан. Мәселен, мысалы, осылардың музыкасын тыңдап отырып, қазақтың ұлттық әнін рең беруге жаңаша байытуға болар ма? Әрине болады. Әр әнші, әр өнерпаз жалпы ізденіп жатса, өзіне керек дүниесін алуға болады. Мысалы, Стингте аспаннан салбырап түсіп, Стинг бола салған жоқ. Оның шешесі мықты классикалық музыкант болған адам. Европалық сауатты білімі бар музыкада. Демек, ол мына папсаға алдынан шешесінің тәрбиесінен бастап бірінші баспалдақ сол арқылы келіп отыр. Стинг музыкасының сапасы тәрбиеде жатыр дейсің? Тәрбиеде жатыр. Шешесі оның кәсіби музыкант, кәсіби музыкадан хабары болған және өзі тәрбиелеген. Содан кейінде бұның қазіргі шығарған әндерінің барлығы мың жерден папса болсын, біздің қоғамның қазіргі көзқарасы жеңіл деп санайды ғой енді. Бірақ мың жерден біз жеңіл деп қарағанымызбен Стингтің ар жағында салмақ жатыр, негіз бар. Сонысымен бұл ерекшеленеді. Нұрлан, сен сөзге жақынсың, иә?
Стингтің бір жақсы сөзі бар екен. Бұл айтады, кез келген ортаң қол өлеңнің де дейді. Енді поэзия ғой айтып отырғаны. Жақсы ән болуға мүмкіндігі бар дейді. Эстрадан сынаған кезде сөздің қадірі кеткенін айтамыз ғой. Сөздің сапасы кеткені. Сөздің қадірін кеткені, сөздің қадірі сол әнді өздері шығарып, сөзді өздері жазып, содан өздері орындаған кезден бастап кетті ғой бергі мына 90-шы жылдардан кейін. Ал енді баяғы 90-шы жылдарға дейін мына Тұманбайлар, Қадырлар жазған заманда, Сағилар жазған заманда әнде жақсы, сөзде жақсы. Мен саған бір қазақ әнінің мәтінін оқып берейін. Иә, мінекей. Мен қайран қалдым, сосын екінші жағынан түсінбедім. Әлде бұл әзіл деп айтылған нәрсе ме деп. Бірақ анау әнді тыңдап отқан кезде әзілге ұқсамайды. Қазақ болып тумағанда не терем, қонақ жайлық жайын білмей өтерем. Қымыз шұбат, қазығарта, құрт майсыз, қадір қашып, қарным ашып өтерем дейді. Иә. Бұны бір осы әзіл бе әлде шыңпейіл ме жасылған нәрсе? Шыңпей бұны шың қабылдайды ғой, мысалы ең сорақысы бұны кәдімгі біздің армияға айтқызады, патриоттық ән сияқты қылып. Мысалы қазақ болмаса мен сонда бір байқұс неміс болуым мүмкін екен де, мен BMW шығарады екен. Мен осы әнді тыңдаған кезде маған еңіреп жылап отқан француздар, немістер, қазақ бола алмай қалғандардың бәрі елестейді де. Анау Мерседестің көлеңкесінде еңіреп қазығарты жей алмай жылап отырған бір байқұс немістер сондайлар елестейді. Бұл енді патриоттық ән деп, қазір біздің жастар бұны патриоттық ән деп қабылдайды. Сонда біздің патриоттық ән деген қандай болу керек деген концепцияның өзі таяздап кеткенін білдіріп тұр ғой. Мына өлеңменен әннің мәтініменен әуені екі бөлек әлем қабыспай жатады. Шәкәрімнің сөзі бар ғой, сөзі жан, әні тән, жарасымды келсе тыңдар оны дос дейді. Қанша дегенмен бірінші әннен бұрын сөз дүниеге келу керек. Сөз оның жаны, ән оның тәні. Сөйтіп екеуі бір дүние болғанда тірі дүние болады. Екеуі екі жақта жүрсе, ол сол өлі қалпында жүре береді. Ол өлі қалпында жай ғана жүріп қоймай, тірі дүниені өлтіреді. Баяғыда бір жандардың, ақандардың, мұхиттардың кез келгенінің өлеңін алып қарасаңыз, адамға титтейді болса, көкірегіне ой салатын дүниелер бар еді ғой. Қарасу есік алды лайданды, бай болмақ, кедей болмақ құдайданды. Хамзолдай келте пішкен дөңгеленіп, дүние өтерінде шыр айналды. Қарасу есік алды лайланды, бай болмақ, кедей болмақ құдайданды. Хамзолдай келте пішкен дөңгеленіп, дүние өтерінде шыр айналды. Ай көрінер маңдайынан, шешеннің балтамады таңдайынан. Темір тас асыл ақы құлындарым, кетсеңші бір сүйгізіп маңдайыңнан. Ай бе, бір ауыз шумақтан бүкіл философия жатыр болмаса. Атыңнан түскен қайтып міне алмассың, сәулені судан қайтқаныңды көрсең. Қандай әдемі сурет. Қазір болса сүйдім, күйдім, жыладым, сен кеттің, қайтып қосылдық, сонымен ғашық болып, махаббат болып бітті. Демек өнер ойландыру керек қой. Өнер ойландыру керек шығар. Өнер ойландыру керек қой. Жаяу мұсаның әндері бұл сол кездегі әлеуметтік сын ғой. Иә. Ақ сиса, қызыл сиса, сиса сиса. Ат Шорманның Мұстафасы атымды алып, атаным содан кетеді. Ақ сиса, сиса, сиса. Қалмайды ау күндер жаяу зорлық қылса, Шорманның Мұстафасы ай атымды алып, атандым сол себептен. Сол кездегі ситуация, өзінің бастағы тағдыры сол арқылы сол қоғамдағы мұсалар мен жаңағы шормандардың арасындағы ситуация. Жаңа өзің айттың, жаңағы әншіге ғана емес тыңдарманға байланысты деп, тыңдарманның сапасы. Мен қазір шын мәнінде қайран қалам. Ақанның концертіне келген тыңдарман. Иә? Ақандарды, бір жандарды, жаяу мұсаларды халық алақанына салып мәпеледі ғой. Бүгінгі таңда Ақан, Біржан біздің эстрада жұлдыздарымен конкуренцияға, бәсекеге шыдар ма, шыдамас па? Біздің қазіргі замандағы біздің Ақан Біржандарды шығарып қояды да, бәрін тізіп қояды да, содан кейін попурри мен ана қазақтың классикалық ғажайып өнер туындысы, ғажайып әндерін классикалық бір-бір жолдан ғана, бір-бір шумақтан ғана айтқызып
мен мысалы Ерлан сенен сұрайын дегенім, иә, сахнадан қоя бер. Мен кейде таңғалам, бізде бүгінгі таңда домбырашылардың күй тартуы бұл шоу, қолды биту биту, сатырлатып тез тарту, жаңағы кім кімнен тезірек тартады деп Құрманғазының кісен ашқанын білесің. Егер біз бір тойға келіп немесе концертке келіп Құрманғазы сол кісен ашқанын тарта бастаса, та-да-там, та-да-там, жұрт ұйықтап қалар ма еді, тұрып кетіп қалар ма еді? Мынау темекі шегу кетеді, тыңдамайды ғой қазір. Ондай дүниені тыңдамайды. Неге десеңіз, бірақ демек кезінде соны тыңдайтын тыңдарман болды деген сөз ғой, қауым. Әрине, ол кездегі қазақтың талғамы бөлек еді. Қазіргі талғам неге өзгерді? Талғам ол кезде эстрада болмаған, қазіргі эстрада болмағаннан да шығар. Альтернатива жоқ болғаннан кейін бәлкім. Жүйелі насихат жоқ. Телеарналардың бағыт-бағдары дұрыс емес. Мысалы, кезінде совет үкіметінде телеарнаға келіп ән жаздыру үшін, күй шерту үшін қаншама көркемдік кеңестен өтіп мақұлданғаннан кейін барып. Әнші жоқ қара күнде менің астана. Бірақ енді дәл сол көркемдік кеңес қанша нәрсені айтқызбады да ғой, цензура болды ғой. Ол уақытта бірақ жұртқа ой салатын дүниелерге бәрібір тыйым болған жоқ. Егер қатты үзілді кесілді қиып тастағанда бізге мысалы Жүсіпбектердің, Манарбектердің, Ғарифоллалардың дауысы, анау мықты-мықты күйшілеріміз Мағауия ханым деген, Рысбай Ғабдиевтердің күйлері жетпейтін бе еді. Экран арқылы сол кісілерді тыңдап өстік, сол кісілерді көріп өстік. Біздің теледидарда, телеарналарда әннен көп нәрсе жоқ секілді. Бірақ бұл бөлек тақырып, сондықтан біз тағы да бір қысқаша бейнематериал тамашалайық та әңгімемізді жалғастырайық. Жұлдыз деген пиар мамандары мен продюсерлердің күшімен жасалған жасанды нәрсе емес, сол талантының арқасында көзге түскен және қоғам алдында өз саласының биігіне көтерілген адам. Демек, атақ даңқ мақсат емес, қоғам игілігі үшін жасаған жұмыстың нәтижесі. Кейде кумирлеріне сүйіспеншілікпен қарайтын адамдардың өмір салты сол жұлдыздардың азаматтық ұстанымына байланысты өзгеріп жатады. Әлемдік жұлдыздардың азаматтық ұстанымы қайырымдылық қорын құруынан, қоғамдық және саяси ұйымдарға қатысуынан көрінуі мүмкін. Бұл жерде нақты талап жоқ. Олар қоғамдық маңызы бар құбылыстарға қатынасын кәсіби қызметінде, яғни әнші әнінде, жазушы шығармасында білдіре алады. Мысалы, Стинг қоғам белсендісі, филантроп. Amnesty International құқық қорғау ұйымының белсенді қатысушысы. Кейбір жұлдыздар осылай азаматтық ұстанымын білдіріп жатса, кейбірі үнсіз қалуды жөн көреді. Мысалы, карантин кезінде той жасауға тыйым салынды. Алайда жасырын өткен тойларға барып, ән шырқап жүрген жұлдыздар аз емес. Тіпті өздері той жасаған әншілер де бар. Иә, той демекші, айттым ғой, Стингтің де осал тұсы бар. Өйткені жаңа Гуцериф деген миллионердің тойда келіп, бір жарым миллион долларға қой деймін, ән айтып кетеді. Бірақ ағылшын қоғамы оны қатты сынға алады. Сонда сынаған кезде ең үлкен қорлық жаңағы Стингті той әншісі деп атайды. Ал енді біздің әншілердің бәрі той әншісі ғой. Бізде той бизнес деген кәдімгі термин қалыптасқан ғой. Той, той деген телеарна жұмыс істейді. Осы жаңағы той әншісі деп оны кемсіпек тұрмақ, олар сол той әншілер арқылы күн көреді. Белгілі бір дәрежеде белгілі бір көрерменнің бөлігін сонымен тәрбиелеп жатыр. Және той әншілері солардың кәдімгі нелерді айтамыз, эфирлерінің қонақтары, сол жердің жүргізушісі болуы мүмкін. Сондықтан бізде жаңа аласалығымыз сондай, біздің әншілер ондайға... Жоқ, ол әншінің өзінің сапасының деңгейінің төмендігінен бе, әншінің жеке басының жағымпаздығынан ба, қорқақтығынан ба, біздегі жүйенің сондайлығынан ба, бәлкім тойсыз күн көре алмай шығар олар. Вот, біз күн көре алмайды. Бізде мәселе, бұл жерге тікелей септік ететін, себін тигізетін, кесір тиетін дүниелер көп болған, әсер ететін. Мысалы, енді жаңағы бірінші есептен өнерпаздың өзінің, Жәнібек Кәрменовтің сөзімен айтқанда, өнерпаз өрелі болса, оның өнері нәрлі болады деп. Жәнібек Кәрменовтер, мысалы, Қайрат Байбосыновтар той жағаламай өтті ғой? Ол кісілер той жағаламай өтті. Өйткені ол кісілердің айналасында, төңірегінде ол кісілердің қадірін білген сол замандағы билікте отырғанда,
хабарларда да жаңағы арналардың тізгінін ұстап отырғанда азаматтар ықпал етті, жағдайын жасады. Ал енді біздің қазіргі таңдағы өкінішке қарай мына элита деп жүргенімізде тойдың деңгейінде ойланып қалды. Элита жарайды. Әншілерімізде сол той деңгейге. Әрқашан өзінің жаңағы қалғанның барлығын өзіне даяшы секілді көргісі келеді. Бірақ қоғамдық пікір деген ұғым бар. Мысалы, Федор Шаляпин деген әнші болған білесіздер ғой барлығыңыз. Ұлы тұлға өнердегі. Бұл тек қана өзінің әншілігімен емес, азаматтық позициясымен тарихта қалған. Мысалы, Шаляпин кезінде патша үшін жан пида деген операда ойнаудан бас тартқан. Иә? Бірақ дегенмен 11-ші жылы сахнада Борис Годунов қойылады. Сол кезде Федор Шаляпин жаңағы спектакльде ойнайды да, сосын соның бір сәтінде бүкіл хор, жаңағы труппа барлығы «Боже, царя храни» деген атақты әнді айтады. Сол кезде император отырған балконға қарап отырып айтады да, бір дізесін бүгіт Шаляпин. Сол жерде тұрып, енді бүкіл труппамен бірге нетеді. Содан кейін атақты Серов деген суретші бар ғой. Сол Шаляпинға хат жазып жүреді. Жауыздың алдында бауыр жорғалағаның не деген сұмдық, ұялмайсың ба деп. Максим Горький өзінің әйеліне жазған хатында айтады, Енидің түкке тұрмайтын адамның алдында зерлеп тұрған көрген не деген қорлық, сұмдық ай дейді. Сосын өзі Шаляпинға жазып жібереді. Бұдан кейін мен сізбен араласа алмай шығармын, менің үйіме келмей ақ қойыңыз деп. Плеханов деген белгілі сол кездегі қоғамдық қайраткер тұлға Шаляпинға кезінде Шаляпин қолтаңбасын беріп сыйлаған суретін қайтарып береді, бұл суреттің енді маған қажеті жоқ дейді. Патшаның алдында тізе бүккен үшін Шаляпин сондай бір өте қатал сынға ұшырайды. Бізде сондай қоғам бар ма? Қазір бар ғой. Әртіске, әншіге талап қоятын қоғам бар. Өнер адамдары қазір солайынан бас көтеретін болса, бірден қара тізімге кенеді. Қосылып тұрған алдағы жоспардағы концерттердің барлығынан сызылып тастайды. Ал мейлі жарайды, оған көнді дейік сол өнер адамы. Соны қолдап алып кете алатын ары қарата елі бар ма артына, халқы тұра ма деген дүние тұрады. Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас дейді. Ал жалғыз өзі сонда жүйеге қарсы болдым деп кетті, сонда ақымақ болды, артынан ешкім оны қолдамаса ол қайда барады ол бейшара? Демек әркім өз басын ойлайтын болып тұр ғой. Енді біз енді мақтанамыз ғой. Біз мысалы мәдиді күрескер дейміз қандай. Мысалы жаңағы жаяу мұсамызда сондаймыз. Иә, жаяу мұсаны күрескер дейміз. Иман жүсіп мысалы. Иман жүсіпті керемет дейміз. Біздің бір жаратылысымызда бар нәрсе болып тұр ғой. Жоқ, мысалы Иман Жүсіптің де, Мәдидің де, жаңағы Жаяу Мұсаның да сондай топтан суырылып шығып, өзінің былай айтқанда ақысын есесін жібермей. Өз ажалымен өлген жоқ, Иман Жүсіп биліктің қолынан өлді ғой. Бала шағасымен қосып атып тастады. Сондай мысалы сол бірақ демек Иман Жүсіптің жаңағы бейімделуден жоғары тұратын бейімделгіштіктен мәрт принциптер болды ғой бойында. Артындағы халқы мықты. Тыңдаушысы мықты. Әлібек Тінішевтің бір сөзі бар да. Бізде осы халық жиналған кезде, біздің эстрада жұлдыздарының концертіне жиналған кезде, ана жерде кәдімгі алма түсетін орын жоқ. Сол халық емес пе не? Жоқ, залда отырған адамдар содан кейін келмей қоя ма не? Ана пандемия кезінде карантиннен де білуге болады болып тұр. Олар егер тойы болмаса, тойында бұларға жапырылып жататын артындағы жаңағы тыңдарманы болмаса, немесе енді басқа кезде олар концертке шығады, қандай да бір гонорар алуы мүмкін, атақ мансап алады. Ал мына кезде ешқандай той болмады да, әншілер жаңағы той жоқ, той тоқтаттыңдар, енді аш сөйлейін деп қалдық дегенге дейін барған. Солардың той болмаса да тұрмыс екеумізден тәуір ғой. Өте де өте жоғары. Бірақ сол айтамын, осы мынау аса бір шектен шыққан бейімделгіштік. Шектен жақсы өмірге себебі не әлде баяғы адмирал Колчактың жаңағы әртістерге, жезөкшелерге және көшірлерге тимеңдер, олар кез келген биліктің сұранасын қанағаттандырады деген рас па?
Жоқ, ол дұрыс нәрсе емес ол. Ол енді бір адамның айтқан ойымен бүкіл дүниені өлшей салуға да болмайды деп ойлаймын. Сіз билікке қарсы келсеңіз, сіз биліктің бір ең төменгі сатысындағы бір министрдің бір қарамағындағы біреуге ұнамай қалдыңыз, болды. Сіз сол сәтте сызып тастайды. Ал кешіріңіз, егер мен мысалы шығайын деп тұрған концертімнен сызып тастаса, сосын жай ғана сызып тастаса, бір концерттен сызып тастаса, ештеңке демейсің ғой. Бүкіл концерттен сен жоқсың ғой. Жолың жауып тастайды. Сонда мен қалай бала шағамды асыраймын? Телеарнаға шығайын десең, шығартқызбайды. Ана өткен жолы ана министр туралы би деп айтқан ол. Сонда мен қайтып танымалдылыққа ұмтыламын, қайтып мен сонда өзімнің ойымды қоғамға жеткізе аламын деген әңгіме туады бұл жерде. Демек, биліктің қолшоқпарына айналған болды ғой. Біздің өнер адамдарының көбісі осы жағынан келген кезде ақсап жатады, қорқақтап жатады. Ол тек қана әншілер емес қой, Нұрлан, біздің жазушылар да, ақындар да. Жалпы жаңағы өнер адамдар, зиялы қауымдар дейміз ғой, мемлекеттік бір жиындар болса, жаңағы бәрі жақсы, бәрі керемет деп көрсететін жиындар болады ғой, сондай. Ол жерде кәдімгі қаптап жүреді. Сен мысалы жазушысың өзің, иә? Мысалы, мен енді жазушылардың ішкі несін білмеймін ғой, лабораториясын. Қалай келеді сендерге ой? Мысалы, біздің жазушылар жаңағы мемлекет басшысын пайғамбарға теңеп, анау Құдай ана жақта тұрып осы жер бетінде жаңағы бір абзал жан бар ма деген кезде періштелер ұшып келіп жаңағы сол біздің жаңағы басшыны көріп шалқасынан түсетін роман жазған кезде, бұл кәдімгі шын творчество, кәдімгі адамның ішінен талпыныс па, әлде жаңағы сол идея жаңағы басшылыққа ұнайтынын біліп, содан бәлкім әгер әкім жаңағы мемлекеттік сыйлық алып қоярмын деген ойыма не итермеулеуші күш не осында? Ол итермеулеуші күш өзінің шұрылдап тұрған асқазаны ғой, басқа ештеңе емес. Асқазаны сол жерге байлап қойған. Асқазан елдің бәрінде бар ғой. Толстойда да, Чеховта да асқазан бол. Ол адамда сол асқазан тойдырудың оңай жолы, оңай әдісі ол адамның қолында бар болып тұр ғой. Енді мысалға Көшедегі көше сыпырушының қанша сол жерге барып көрініп, мен де бір адам сияқты өмір сүрейін десе, оның мүмкіндігі жоқ. Өйткені олардың ол жерге жететін жолы жоқ, жол жабық. Ал кейбір адамдар, жазушылар деп айтайық, ақындар, жазушылар тура сол әрекетін жүзеге асырамын десе, жақсы, біз Қазақстандағыларды айтамыз, Ерлан, иә? Қазақстанда. Ал енді мысалы жаңа айтып отырмыз, осы біз мысалы осы Астана күніне келмеді деп осы таң қалып отырған Стингтің өзі мысалы жаңағы Гуцериевқа барып тұр. Анау Дженнифер Лопес дегендерің басқалары, олар тіптен тойдан қолы босамайды. Енді солар миллионер ғой барлығы. Солардың жаңағы күнкөріске ешқандай күні түсіп тұрған жоқ. Солардың өз дәулеттері жетеді. Не? Бәлкім мен шын ойлаймын, кейде осы Колчактың айтқаны рас шығар. Жоқ, бізде мысалға дәл қазір біздің мысалы жаңағы өзіміз көріп отырған алдыңғы видеода Стинг туралы, иә, Стингтің қаншама жаңағы қоғамдық істерге араласқанын көрдік. Сонымен қоса жаңағы артынан біздің маңдайымызға біткен жарық жұлдызымыз Димаш бауырымызды көріп отырмыз. Енді сол Димаш бауырымыз қазір дәл қазір шығып, мысалы біздің саяси көзқарасымызда әлемде мысалы айталық, Қытайға жаңағы салынып жатқан санкцияларға мен қарсымын деп ақшыға қарай үндеу тастайса, оны біздің мемлекет артынан Димашты қолып баштап көтеріп алып кете ала ма? Сол үшін Димаштың сол сөзі үшін жауап бере ала ма деген. Ал мысалы Ұлыбританияның саясатына наразылық беріп, патшайым өз қолымен тапсырған Ұлыбритания орденін, ең жоғары бағы Ұлыбританиядағы Джон Леннон қайтарып берген кезде, ол кімге арқа сүйеді? Ол халыққа арқа сүйеп отыр. Содан кейін ол жақтағы жалпы ағылшындардың санасы деген, олар жаңағыдай еркін, ешкімге бағынбайды. Сен тимесең, мен тимеймін, өзіммен өзі жүре береді олар. Ал бізде жаңағындай және олар біреудің пікірін мен санасап сыйлайды, тыңдай біледі. Бізде пікір айтып жатсаң, сені дұшпан көреді. Сосын теріс айналып, осы ата жауы болып кетесің біреу. Ал жақсы, жарайды, біздегі әртістер. Ал енді шетелге шығып кеткендер бар. Иә? Күні осы біздің жүйеге тәуелсіз болып кеткендер. Мысалы, Головкин әйтеуір әр сайлаудың қарсаңында жетіп келеді де, осы жақта жаңағы парламентте отырады, жаңағы әкімдердің қасында отырады. Соған не керек? Табатын миллиондар жетеді осы.
енді оған керек болғанда оған енді беріп тұрса әдет қалса да ауру болса да әдет қалмайды. Пашкала ақша беріп тұрса сіз бас тартпайсыз ғой. Білмеймін мен беріп тұрмай өзінің ақшасы жетпейді ме? Ол тегін келіп тұрған пайдадан кім бас тартады? Мысалы біздің санамыз мысалы Головкиндерді ұлттық батыр, мемлекеттің батыры сияқты көреді. Ал Головкиннің істеп жүргені менің кәдім журналистикамен нан тауып жүргенім сияқты күн көрісі. Сосын бізде мынандай нәрсе бар ғой мысалы. Демек біздің халықтың санасына сілкініс керек. Ағылшындарда деңгей көтерілу керек. Біздің қазақта мақал бар ғой, жаңағы тура биде туған жоқ, туғанда биде иман жоқ дейді. Сол ағылшындарда кілең тура билер. Қарапайым халқының өзі тура билік етеді. Оларда ағайын деп мысалға Нұрлан айтып отыр, біздің ұлттық санаға сілкініс керек деп, иә? Бірақ сол сілкіністі бүкіл әлемде жасайтын өнер ғой. Өнер енді мен жаңа Головкин туралы айта кетейін де, егер мысалы Головкин келіп отырса, ол жаңағындай қарсы шығып ол кететін болса, оның мына жақта ағайын туғаны бар. Ол да әңгіме. Біздің қоғам қазір біз деген өзі ағайын туғанмен ғана. Демек біз әйтеуір күнкөріс деңгейінде ғана ойлайтын сондай бір қоғамға айналғанбыз ғой, мына қарапайым халық. Ол мен қазір бір осындай бір қадам жасасам, мен мемлекетті өзгертемін ау, мен жүйені өзгертемін ау, мына маңайымдағылардың санасын кішкене өсіруге сеп болам ау дейтін деңгейді ойланбайды. Мен мына қайтсем нан табамын, қайтсем әйтеуір бала шағамды асыраймын, сол деңгейде ойлайтын бір үлкен қоғамға айналғанбыз ғой біз. Өнер ғой енді осының бәрін алып келіп мысалы жұрттың санасын. Тойда жүр деп бұл өз сөз бар ғой. Мен барған кезде жаңағы тойға барған кезде олигархтардың дейді. Мен солардың санасына болмаса солардың бозбала бойжеткен ұл қыздарына санасына әйтеуір бір деңгенің дәнін сеуіп кетсем деген мақсатпен барамын дейді. Сосын 1,5 миллион долларды ала кетсем деп. Енді Головкинді алып кетіп жатыр. Той деген нәрсеге оның барлығы барады. Әңгіме мынада да біздің стингтігі неде дегенде ол бүкіл әлемге тойдың деңгейіндегі өнер көрсетпейді. Әңгіме сода. А бізде айдай Қазақстан ғой енді, айдай әлемде ғой өзі. Алақандай ғана аттың төбелінде қалыппыз. Соған бір тойдағы дүниені бүкіл халыққа жар салып көрсетеміз ғой біз. Бүкіл экранымыз соған арналған ғой біз. А мына стингтердің құдіретті болып тұрғаны кеше Совет үкіметінің дәуірінде мысалы сананы жаңғыртып Виктор Цой біздің Қазақстан перемен мы требует наши сердца дейді. Кәдімгі қандай ой салып тұр адам бар. Советтік жүйеден шаршаған адамның сөзі ғой анау. Соған дайын болды ма сол кездегі халық тыңдаушы? Дайын болмады. Бірақ ол айтарындай айтты бейшара. Өліп қалды. Қазір сол сияқты біреу шығып айтатын болса, астырлап болса да жетеді. Қазір Ресейде саясатқа байланысты, иә? Үлкен клип түсірмесе де нетпесе де Гребенщиковтың жаңағы пошел вон Вавилон деген ән шықты, Макаревичтің әндері шығып жатыр жаңағы, Гарри Поттерге жазған хат дегендер шығып жатыр. Бізде неге жоқ сондайлар? Әлеуметтік тақырыптарды қозғайтын, өзекті мәселелерді қозғайтын дер кезінде жазылған әндер неге жетіспейді бізге? Өйткені біздің өнер адамдардың көбісі сол билікке байланып қалған. Билеуші тап соның былай айтқанда иесі болып отыр. Біз халықтан алшақтап Ал орыстарда болсын, жалпы басқа әлемде болсын, халық олар өзінің тұлғасын қолдай да біледі, қорғай да біледі. Ана бағана бір сөзімді бастап келе жатып ұмытып кеттім, жаңағы Әлібек Дәнішевке кезінде сұрақ қойған кезде ол кісіге айтады да, жаңағы Лучано Паваротти, Пласидо Доминго, Хосе Каррерас сынды мықты әлемдік тенорлар бар. Соның қасында сіз ән айтып тұрсаңыз ертең барып дейді. Сіз жоғалып кетпейсіз ба дейді. Сол кезде ана кісінің жауабы маған ұнатты. Сол бидейт менің артымда солардың еліндей елі, солардың еліндей мықты тыңдарманындай мықты тыңдарманы тұрса, мен жоғалмайтын едім. Қорықпаймын дейді. Қорықпайтын едім. Сондықтан бұл бізде де солай ғой. Баяғы бір сантехник айтпақшы, системаны өзгерту керек дейміз ғой. Жақсы, Парасат майданына келіп пікір салысқандарыңа рахмет. Стингтан бір аптадан кейін, бірақ содан тура 10 жыл бұрын Джон Леннон дүниеге келді. Кім екенін айтпай-ақ қояйын. Сол Джон Ленноның мынандай сөзі бар екен. Сіз әдемі костюм мен туфли киіп, шашыңызды тарап, жас көрінуіңіз мүмкін.
Сіз шынайы көңіл күйіңізді күлкімен жасыруыңыз мүмкін. Сіз шіркеуге не мешітке барып, мінәжат қылып салиқалы тұлға көрінуіңіз мүмкін. Сіз өлі-өлгенше өтірік айтуыңыз мүмкін. Бәрібір сіз өзіңіздің рухани кембағал екендігіңізді жасыра алмайсыз. Сау болыңыздар.